Алматыда алғаш рет ұрланған техникаларды анықтайтын сайт іске қосылды. Жобаны қалалық прокуратура мен Атамекен кәсіпкерлер палатасы жүзеге асырған. Бастама кімдерге тиімді? Он әзірлеуге қанша уақыт кетті? Тақырыпты тілші Наскен Еркін жалғастырады. Елімізде алғаш рет ұрланған KZ платформасы іске қосылды. Бүгін Алматы қаласы прокурорлары мен Атамекен кәсіпкерлер палатасы сайтты ресми түрде таныстырды. Тұтынушы техникалық құрылғыны сатып аларда мына ұрланған KZ сайтына кіріп, сонда құрылғының сериялық нөмірін енгізсе болады. Онда заттың ұрланған не ұрланбағанын білуге болады. Егер зат ұрланған болса, онда құқық қорғау органдарына жүгіну керек. Сайтқа соңғы жылдары қала аумағында қолды болып, полицияға арызданғандардың 100 мыңнан аса құрылғысы енген. Оның арасында компьютер, телефон, электронды сағат сияқты техникалар бар. Қазіргі таңда сайттардан сатып алады қолма-қол жаңағы социальный сетті, сол жерден сатып алғанда да сайтқа кіріп, алдын ала тексеріп алса болады. Сонда жаңағы сатып отқан ұрланған заттың өткізуіне кедергі болады. Осы ең бірінші мақсат осы болып табылады. Мамандар бұл қарапайым тұтынушыға ғана емес, тауарды қайта сататын кәсіпкерлерге де пайдалы деген сенімде. Өйткені саудагерлер қолданылған техникалардың ұрланғанын өздері де білмей, бастары жиі дауға қалатын көрінеді. Ұрланған телефондар көп келді, көп алдық. Көбінесе сатқан кезде сатып үлгермейміз, оперлар келеді, бізден телефонды алып кетеді. Ақшасыз да қаламыз, бізге ақша қайтарылмайды, телефонымызды алып кетеді. Бізге жақсы болды жаңағы программаның шыққаны, өте тиімді программа. Жобаны жасаушылар Алматымен шектеліп қалмай, бағдарламаны ел аумағына да таратуды жоспарлап отыр. Сайтты өзге де ақпараттық базалармен біріктіру көзделген. Наскен Еркін, Сағындық Нарықов, Алматы телеарнасы.